Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Әбілғазы Құсайыновтың облыстық штабындағы сенімді өкілдері сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын күшейтті. Кандидат бүгін оңтүстік Қазақстан және Ақтөбе облыстарының тұрғындарымен жүздесті. Жақындаған сайын кандидат Әбілғазы Құсайыновтың аймақтардағы үгіт-насихат шаралары қарқын алды. Кандидаттың Ақтөбедегі штабында 16 сенімді өкілі бар. Сонымен қатар 17 ерікті үгіт-насихат жұмыстарына атсалысып жүр. Олар күнделікті жұмыстарына кіріспес бұрын алдағы жоспарларын пысықтап алады. Туындаған сұрақтарды бірлесіп шешеді. Тұрғындармен кездесіп, үміткердің сайлауалды бағдарламасында көрсетілген маңызды бағыттарын түсіндіреді. Атап айтқанда, экология сақтау мәселелері, өнеркәсіптік қауіпсіздік принциптерін бұлжытпай сақтау және техникалық регламенттерді сақтау мәселелеріне ерекше көңіл бөлінуде. Біздің міндетіміз кандидатымызға сайлау науқанының жүргізуге көмектесу. Сайлауға дайындық Шымкентте де қарқын алды. Құсайыновтың оңтүстік Қазақстан облысындағы сенімді өкілдері өңірдегі барлық аудандар мен облыс орталығындағы рұқсат етілген орындарға дауыс беруге үгіттейтін үнпарақтар мен билбордтарды ілді. Сонымен қатар халықпен кездесулер ұйымдастырып, үміткердің сайлауалды тұғырнамасын аймақ халқына түсіндіріп жүр. Олардың белсенділігіне қарап, оңтүстікте сайлау науқанына дайындықтың ерекше қарқынмен жүріп жатқанын аңғару қиын емес. Өйткені олар өз кандидаттарының сайлауалды тұғырнамасындағы көрсетілген мәселелерге бейжай қарамайды. Сондықтан да бұл кісінің көтеріп отырған экологиялық және өнеркәсіп қауіпсіздік мәселелері біздің Қазақстан үшін, оның ішінде біздің аймақ үшін өзекті деп санаймын. Біздің штаб үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша 2 билборд орналастырылды. Барлық аудандар мен қалаларда жергілікті атқарушы органдар бекіткен мекенжайларда үгіт-насихат материалдары ілінуде. Ұйымшыл топ бүгінге дейін 2500 плакат іліп үлгеріпті. Штаб өкілдерінің айтуынша, жергілікті жерлерде сайлауалды шараларды жүргізуге қажетті барлық жағдай жасалған. Сәуле Алдамұратқызы, Қазақстан ұлттық арнасы.